Швейцарияда әуе шоуы қайғылы оқиғамен аяқталды. Мұнда көкте қалықтап жүрген екі ұшақ соқтығысып, бір адам қаза тапты. Екінші ұшқыш әуе кемесінен дер кезінде шығып парашютын ашып үлгерген. Айта кетейік, бұл соңғы тәуліктегі әуе шоуы кезінде болған бірінші қайғылы оқиға емес. Бұған дейін де Ұлыбританияда көкте қалықтаған әскери бомбалаушы ұшақ жол үстіне құлаған еді. Соңғы мәліметтер бойынша 11 адам қаза тауып, тағы 15-і жараланған.